Тағы бір көрермендеріміз біздің мына жақта постоянно бір жол полициялар ұйықтайды деп айтқан тұғын. Біз сол жерге келе жатырмыз. Мына трасса Шкенский. Қазір бір елді мекеннен шықтық. Қазір прямой эфирді қосам барынша. Прямой эфирде кім бар, кім жоқ білмеймін. Жақында қалдық бар екен. Бәрін жақпай қойшы деп отырмын. Жол бұрылып баратыр. Кеп қалды ғой. Нөлек алпыс үш бағанағы ғой, сіздер бағанағы береке тойхананың қасындағы, иә? Не қылдыңыз, сол хаттама толтырдыңыздар ма? Басып кеттің ба? Қауіпсіз белдік қайда? Ассалаумағалейкум. Абонемді жақпады артқа. 770 бап. Мен түсірме деп алып тастаған, әрекет менің шасын солсын жерім менің. Бұл менің жерім, бұл жеке жеке жерім. Болса көрсетіп тұрсаң, сабыр. Мен мұражат еттім сен талай рет. Болса көрсетіп тұрсаң, сабыр. Аяғың ес бар, екі аспан келді. Сен жаңағыдай итеретін болсаң, екі аспан келді. Екі аяғың ес. Ой келеді. Өтініш. Сен батальон ба? Я батальон. Нарушение карантинных мер. Нарушение, да. Мына жерде қазір нан тоқтатыңызшы, мүмкін ішпеген болуы мүмкін. Белдіксіз кетіп баратыр. Артқа айдағанда несін жақпады. Жоқ, ешқандай анықта, анықта, анықта тоқтатыңыз деймін. Инспектор. Ха, тоқтата алмайды бұл. Қалай сен көріп қоясың? Сен үйге араласасың оған. Кәні көрсет видео камераны. Жоқ, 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 тоқтасайшы. Мүмкін деп жатырмын. Бақытжан. Мүмкін емес, сен ол бәрі бұртында араласа бермейді ғой. Мына кетті ғой мыналар. Тақиып тұрып. Қатты ұйықтап қалған сияқтысыздар ғой жігіттер, иә? Жоқ, ұйықтап қалмаймыз. Туалетке шыққанымыз кәдімгідей. Экипировкада киіп алыңыз сразу. Далаға шыққан адамға ұқсамайсыздар ғой, қатты ұйықтап отырсыздар ғой. Бір сағат бұрын хабар берген ғой осы жерде ше. Бір көрермендеріміз бір сағат бұрын хабар берді, бір жарым сағат даже. Ай, жоқ ондай. Мына жерге кіріп кетті деді да. Сол как раз сол бағана береке неден кейін ғой деймін, кафеден кейін. Көш, мемлекеттің машинасы ғой, ашсыншы. Неге? Өздері ашсын. Қалай? Көрсеттің де мүмкін, біз білмейміз ғой. От адамда пиві ма тұр? Жоқ, қараңыз, трасса ана жерде тұр да. Фонарик жағыңызшы, әреке. Пиві ма тұр ана ортада? Мемлекеттің машинасы ғой, кім? Трасса ана жерде тұр. Бұл білесіз ғой, халықтың ақшасына алынған көлік құралы, иә? Трасса ана жақта тұр. Сіз білмейсіз ба? Жақсы, бізге енді мына стандарт бойынша жауап беріңізші, бұл бойынша. Бұл заправкаға кіре алмайсыз ба? Иә, кіре алмайсыз. Жолдың бойында тұр ғой. Біз жаңа заправкаға кірдік, туалетке шығамыз. Қайырға келдіңіз? А? Қайырға келдіңіз? Өзіңіз келдіңіз? Осы жерге бола ма айтасыз сонда? Міне, трасса ана тұр. Жақсы, мына жерде туалет бар ма не? Шет жақ болған екен шығып. Мақұл, шет жаққа шығыңдар деген қай заңда рұқсат берген? Заправкалардың әжетханасы бар да? Мына жерде әжет, мына жерде.
Я на жерді әжетхана қылып пайдаландыңыздар ма уже? Айдалан әжетхана қылып пайдалана бересіздер ма? Енді әжетхана бар, ол арақта бар. Не, соған бара салмайсыздар ма, инспектор? Аты жөндеріңіз, қызметтік куәліктеріңіз. Сіздер сонда далаға шегіп шығып жүре бересіздер ма сонда? Әжетхана бар, келіп отырып қой. Жоқ, мына жерде не істеп қойсыздар деп тұрмын ғой. Кеп, ет тоқтағанбыз. Е, мына жер кофе, мофе сататын жер, по-моему. Қараңыз. Дайын болып тұр ғой, кешіктік. 24 сағат дейді ғой. Маскаларын тағып, как положен дайын болып тұр ғой. Йоп, бисмилла. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Жақсы. Амансыздар ма? Отбасылар аман ба? Мына ашық па магазин ба? Не? 24 сағат деп жазып қойыпты ғой. Бұл әлі ашылмаған екен, әреке. Қашан қосады екен? Сіздер не ма? Батальон ба? Батальон, иә. Что-то андай. Бір-екі камазистер хабар беріп жатырды да, бір тұр пост жасап тұр деп ше. Бізге ма? Иә, солай ма? Қашан келіп тұрдыңыз? Сағат 2 менен 3-тің уақыты арасы. Бізге нужен уақыт, рахмет болса. А. Істеге сәйкес. Бұл жерде жаңағыдай сабай алып, тамақтан су сақтайды. Бұл жерде тұрған дегеніңіз. Не қалды? Жейтін. Су ғана қалды. Иә, су ғана қалды. Орнашып кетті. Біреу жарық қойды. Әріптестеріміз экипаж трассадан шығып кеткен ғой, астанаға. Жоқ, негізі бір камазис дайректке жазады да инстаграмға. Асеке мына жерлерде деп местоположениесін жібереді да. Сөйтіп бір өттік таппадық, екінші рет келдім. Бір жарым сағат алдым. Асхат менің есім. Аско. Сөйтіп бір жарым сағат алдым жазған ғой. Біз іздеп жүріп бағана мосттың астына түсіп қарасақ. Перватыр ойқыны. Машинаның ішінде бұғланып кеткен ғой. 02 63 пе еді? 68. Нелек 68 бет, е? Не істеп тұрсыздар да сен жаңағы өзің кішкентай шаруамен келіп мен айтамын да жолдың бойында тұр ғой. Заправкалар, туалеттер тұр, не аялдама мемлекет бізге істеп қойды ғой деп жатырмын да. Әжетханаларды жасап қойды ғой, неғып сол жерге шықпайсыз, айдалаға шығып жатырсыз. Бас киімдер жоқ, свет отражающий жилеттер жоқ, біреуінде жоқ енді. Көрініп тұр да ана ұйықтап жатыр, светін бәрін өшіріп. Жоқ, біз келе жатырғанда тұрып жатыр еді ана несін, спинкісін көтеріп жатыр еді. Жақсы жігіттер, іске сәт. Алла берекелетсін істеріңізді. Давай. Қызметтік куәліктеріңіз керек. Бағана бізге хабар берген бір сағат. Жоқ, ожан білмейді. Так. Меліс ұлы өткір. Қызметтік инспектор 2023. Мына жерде жас кішкентай болып тұрсыз ғой, жинақы болып. Қалыбаев Ердос Абдикулович старший инспектор. Қолыңыз ана сурет көрінбей жатыр, әреке бір түсіріп жібереңіз суретін. Вот жүзіңіз келіп тұр. 2023 болды. Қалтырап жатыр ғой қолыңыз. Біз полицияны іздеп бір сағаттай тосығамыз. Сіздер болсаңыз қосылыңыз. Бағана жүзекке звондадық та бір көрерменіміз айтты да, біреудің үйінің алдында 0278 беді. 0278 деген мемлекеттік номер тұр деп та. Сөйтіп сол жерге сол адреске барсақ, Жұбанов 3 деді, 5 деді ма? Жұбанова. Иә, соған бардық та, барсақ дисвитін жаңағы көлік құралы тұр ғой. Сөйтіп екі хаттамасын толтырдық та оған тиісті. Одан да сұрап жатырмыз да. Кейіннен соның артынан сол жерде 102-ге звондадық қой, 25 мың. Қазір болдыңыз ба осы жерде? Не істеп жатырсыздар? Жұмыс қазір тоқтап отырмыз ғой, енді шығамыз ғой. Сіздер қалдыңыз жауапты шығыңыздар. Жұмыстан мә, мынау тұман болып жатыр ма, не болып жатыр? Негізі көк және қызыл маягың жұмыс тапсырылу барысында, қызмет атқару барысында жағуға міндеттісіздер, иә? Жоқ, біз келген кезде светтеріңіз жанды ғой.